Армысыздар, қазақ елі. Бүгін 14-ші қазан, міне бүгін қазір сағат түнгі 22:30 болды. Мен бір хабар естідім жаңа. Бүгін күндіз білесіздер, мына интернет қарап отырсаңыздар көрдіңіздер, қастер мен мұрагер деген екі қазақтың жігіті Қытайдан қашып келген. Олар Алматыда болатын. Енді оларды ұстап, жаңағы өздері Зайсаннан өтті деп, сол Зайсанға кетіп бара жатыр. Сол жерден шекарадан өтті деп. Бұған енді үндемей қалуға болмайды, ағай. Бұл екі жігіт, екі қазақтың жігіті. Бұның тағдыры барлық қазақтың тағдыры деп түсіну керек қазір. Ертеңгі күні бәріміздің басымызға осы жағдай туады. Сондықтан бұл екі жігітті кері жібермеуге тырысу керек, жіберкізбеу керек, болды. Сондықтан мен жаңағы Зайсанның халқынан сұраймын. Біздің бауырымыз, бір қазақтың баласымыз бәріміз. Бір қаннан жаратылдық, бір атадан тарадық. Шежіремізде 3000 жылдық тарихы бар. Мынау жаңағы бауырларымыз, екі бауырымызды әкетіп баратыр. Оны ертең Қытайға жіберсе, оларды ол жақта өлтіреді. Оларды әлде соттайды, қинайды. Қазір көріп аста, тірідей ішіндегі органдарын алып жатыр. Қытай неше түрлі сұмдықты жасап жатыр. Ол басымызға түспесін десек, мінекей мына қазақтың жігіттеріне мінез көрсетейік, бұларды алып қалу керек. Бұл бүкіл қазақ шулау керек бұған. Жібермеу керек бұларды. Ағайын, үндемей қалмайық. Бәріміздің басымызға түсіп тұрған жағдай деп түсіну керек бұны. Өйткені Қытайдың елшілігі де қазір кәдімгідей дүкіңдеп өзінің отарында жүргендей сезінеді өздерін. Олардың сөздері де төбеден түскендей елші деген. Қазақ айтады ғой, елдестірмек елшіден, елші деген қашанда сыпайы болу керек. Бірақ біз сыпайылықты да, ешбір сыйластықты да көріп тұрған жоқпыз. Осы Қытай халқыменен біздің арамызда қазір ешқандай жақсылық жоқ, ағай. Қазақтарды, бауырларымызды ол жақта қан жоса қылып жатыр. Түрмеге қамап, мінекей енді екі жігітті бізге өткен қазағыма келейін, осы жерде бір тамшы қаным болсын, қазақтың жеріне тамсын деп, ақырғы бір ашынған, ақырғы бір үмітсіздік. Соңғы үмітімен келген қазақтың жеріне екі жігіт, бірақ енді оларды да әкетіп бара жатыр. Бұған біз қазір үндемей қалсақ, онда ол сұмдық біздің енді кім болғандығымыз, ағайын, алып қалу керек бұларды. Бұл екі жігіттің тағдыры, әр қазақтың тағдыры деп түсіну керек менің ойымша. Сондықтан мен Зайсандағы ағайындарға, қазақтарға айтарым, жаңағы қолдау көрсетіңіздер. Қай жерде тауып алыңыздар, жиналыңыздар, сот бола ма, не болады, оларды босатқанша арпалысу керек. Және барша қазақстандықтарға айтарым, бейжай болмаңыздар, ағайын. Мына мәселені жақсылыққа шешу керек. Екі жігітті алып қалайық. Жібермейік. Осы айтарым.